изучать раздел «Мир природы», урок номер 54, тема урока «Зеленая страна». 54-ші сабақ, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жасыл әлемі. Бірінші тапсырма: послушайте казахскую народную легенду. О чем она? Бірінші тапсырма: қазақ халқының аңыз әңгімесі туралы айтылған, және не туралы айтылған айтыңдар деп жатыр. Танцующие березы, яғни биші қайыңдар тақырыбы. У подножия горы Бурабай, возле Серебряного озера, жили люди. Бурабай тауының етегінде, Бурабайда, яғни күміс көлінің жанында адамдар өмір сүрді деп жатыр. Они пели песни, играли на домбре и куклызе, красиво танцевали. Олар ән салды, және домбырада ойнай білді дейді, қобызда и өте әдемі билеген еді. Об этом узнал хан и отправился к Серебряному озеру. Бұны естіген хан барып сол жерді көрмекші болды. Там на поляне танцевали девушки. Ол барған кезде сол жерде қыздар билеп жатқан еді. Одежда на них была из белого шелка. Олардың үстіндегі киімдері ақ ішпектен болды деп жатыр. Увидел их хан и воскликнул. Оны көрген хан: как красиво, яғни қандай керемет әдемі деді. Живите же вы долго, сендер көп уақыт өмір сүріңдерші деп айтты. Танцующие девушки замерли и превратились в березы. Яғни билеп жатқан қыздар сол жерде қатып, олар ақ қайыңға айналды. Кто был в Бурабае, видел танцующие березы. Кім Бурабайда болды және осы биші қайыңдарды көрді деп. Енді сұрақтары. Бірінші сұрақ: где жили люди? Қай жерде тұрды? Екінші сұрағы: что они делали? Олар не істеді? Куда отправился хан? Хан қай жаққа барды? Кого увидел? Хан барған кезде кімді көрді? Что произошло с танцующими девушками? Яғни жаңа биші қыздармен не болды? Бірінші сұрақтың жауабы: где жили люди? Люди жили у подножия горы Бурабай, возле Серебряного озера. Что они делали? Они пели, играли на домбре и кубысы, танцевали. Куда отправился хан? Хан отправился к Серебряному озеру. Төртінші тапсырма: хан увидел на поляне танцующих девушек. Что произошло с танцующими девушками? Танцующие девушки замерли и превратились в березы. Яғни биші қыздар қатып сол бойы неге айналды? Теперь енді ол сұрақтардан кейін найдите в выделенном предложении слова действия, которые отвечают на вопросы, что делали. Напишите их в тетради. Енді сендер мәтіннің ішінен іс-әрекеті бар сөйлемді табу керек, және не істеді деген сұраққа жауап беретін сөздерді табу керексіңдер. Яғни слово действия, іс-әрекет, что сделали, яғни что делали, не істеді? Пели, яғни ән салды, играли, ойнады, танцевали, биледі. Енді лепті сөйлемді табыңдар деп жатыр. Предложение с восклицательным знаком, яғни лепті сөйлем бізде как красиво, живите же вы долго деген сөздер. Упражнение номер 2, екінші тапсырма. Посмотрите картинки. Называются деревья. Какие из этих деревьев растут в вашем крае? Яғни мына суреттегі ағаштардың аты қазақшасын деп жатыр. Және осылардың қайсысы сендер тұратын жерде өседі деп жатыр. Соны сұрап жатыр. Дуб, емен, клен, үйеңкі,
сосна, қарағай, карагач, қара ағаш, ясен, күл ағашы, ел, шырша. Тағы бір қайталап өздерің айтып көріңдер балалар. Дуб, клен, карагач, ель. Подножие горы, таудың етегі, поляна, алаңқай, береза, қайың, шелк, жібек. Упражнение номер 3. Тапсырма. Прочитайте информацию о Карагаче на странице 170. Что вы узнали? Скажите одноклассника. Яғни Карагач туралы 170-ші беттегі толық ақпаратпен танысыңдар деп жатыр. Және не сендер білдіңдер Қарағаш туралы? Оны достарыңа айтып беріңдер деп жатыр. Карагач. Актер черное дерево. Яғни Қарағаш түрік тілінен аударғанда қара тал дегенді білдіреді екен. Это сильное дерево. Яғни бұл өте күшті ағаш с красивыми резными листьями. Любит тепло и много солнца. Ол жылыны және өте күнді жақсы көреді екен. Живет до 300 лет, яғни 300 жылға дейін өмір сүреді екен. Карагач очень часто встречается в нашей стране. Қарағаш біздің елімізде өте көп кездеседі. Основное его предназначение – озеленение парков. Оның негізгі атқаратын міндеті біздің саябақтарды жасыл түске айналдырып тұрады. Это дерево хорошо защищает от палящих лучей солнца. Яғни бізде бұл талдың бізге беретін пайдасы, ол бізді өзінің көлеңкесімен күннен қорғайды екен. Из нее делают различные сувениры. Одан өте көп деген жаңағы адамдар көп деген бұйымдарды жасауға болады деп жатыр. Упражнение номер 4. Төртінші тапсырма. Напиши слова один много, яғни біреу немесе көп деген сөздерді жазып шығыңдар деп жатыр. Дерево. Ол жекеше түрде, ал көпше түрінде деревья. Дуб. Ол бізде жекеше түрінде, ал көпше түрінде дубы. Так, клен. Ол бізде единственное число, ал клены уже бізде не болып кетеді, множественное число. Так, карагач, карагачи, ель, ели. Упражнение номер 5. Бесінші тапсырма. Напиши в тетради, яғни дополни предложение, сөйлемді толықтыр деп жатыр. В нашей стране растут деревья, дубы, клены, карагачи, ели, березы, ясены. Яғни біздің елімізде қандай ағаштар өмір сүреді екен? Жаңа ғана осы ағаштардың қазақшасын айтты. Яғни дубы, клены, карагачи, ели, березы, ясени. Упражнение номер 6. Алтыншы тапсырма. Прочитайте выразительный диалог, разыграйте его. Мәтінді оқимыз және оны достарымызбен бірге айтып көреміз. Привет, Айгерім. Сәлем, Айгерім. Ты видела хвойные деревья, сосну, ель? Да, ужас. Я с родителями отдыхала в сосновом бору. Тебе понравилось? Очень понравилось. Там много сосен, воздух чистый, а ты ужас видела эти деревья? Яғни хвойные деревья дегеніміз ол қылқан жапырақты ағаштар екен.